Жапония өзінің ерекше салт-дәстүрімен және де дамыған технологиясымен кез келген мемлекеттен ерекшеленіп тұрады. Сәлем, бүгін сіздерге Жапонияның сіз білмейтін фактілері жайында айтамыз. Ендеше көреміз. Жапонияда 4 саны киесіз саналады. Себебі 4 санының жазылуы өлім деген мағынаны береді. Сол себепті көп үйлердің 4-ші қабаты жоқ, немесе қонақ үйлердің 4-ші бөлмесі жоқ. Керек десеңіз, лифтте де 4-ші этаж болмайды. Жапонияда барлық телефондарда төтенше жағдайларға арналған арнайы система бар. Егерде табиғи апат бола қалған жағдайда, телефон қатты дауыста сигнал бере бастайды. Сосын телефонға не жағдай болғаны және сізге не істеу керек екендігі айтылады. Жапонияда барлық жерде темекі шегуге болады, тек темір жол мен аэропорттан басқа. Ең қызығы, көшелерде ешқандай қоқыс тастайтын жәшік жоқ. Сол үшін әрбір темекі шегуші адам өзімен бірге қоқыс тастайтын кішігірім жәшік алып жүреді. Жапонияда қол қоюдың орнына арнайы жеке мөр алып жүреді. Ондай мөрлер кез келген дүкеннен сатып ала аласыз. Ондай мөр әрбір жапондықта бар. Біздің каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Мына сұр қоңыраушаны бассаңыз, алдағы видеоларды жіберіп алмайсыздар. Солтүстік қалаларында қар түскен кезде барлық көшелер мен тротуарлар жер астынан жылытылады. Соның есебінен ешқандай мұз тайғақ болмайды. Қалай дамып кеткен десеңізші. Жапондық оқушыларға сабақ 1 сәуірден басталады. Мектеп оқушылары әр 3 ай сайын 1 айдан демалып отырады. Біз сияқты 3 ай демалыс жоқ. Жапонияда пойыздың ішінде телефонмен сөйлесуге болмайды. Егерде звондап қалған жағдайда, телефонды көтеріп сөйлесе алмайтындығыңызды айтсаңыз болады. Себебі басқа жолаушыларға кедергі келтірмес үшін. Ал алысқа жүретін пойыздардың арнайы телефонмен сөйлесетін бөлмелері бар. Жапонияда сушиді тек ер кісілер жасайды. Себебі әйел кісілерінің қолының температурасы ер кісілерге қарағанда жоғары болады. Соның кесірінен балықтың дәмі өзгеруі мүмкін. Егерде мүмкіндігіңіз бола қалса, Жапонияға міндетті түрде саяхаттап барыңыз. Енді алдағы уақытта Жапонияның қызықты телевизиондық шоуларын тамашалаймыз. Видеоны аяқтамай тұрып, ең қызықты онлайн ойындардың бірі World of Tanks ойынын ұсынбақшымын. Ойнап көр, өз достарыңды шақыр. Менің сөзім шын екеніне көзіңді жеткізесің. Сілтеме төменде.